Баршаңызға сәлем, менің берекелі асханама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай дәмді, өте әдемі, ерекше болып шығатын алманың қағымын жасалу жолымен бөлісемін. Ол үшін менің видеомды соңына дейін қараңыздар. Өте дәмді, ерекше болып шығады. Ол үшін біз алмаларымыздың барлығын жуып, тазалап, қажет емес жерлерінің барлығын алып тастаймыз. Қажет емес жерін алып тастап, осылай қазанға майдалап салып алатын боламыз. Өте дәмді, ерекше болып шығады екен. Бізге қатты ұнады. Жасалу жолы да өте оңай екен. Алмаларымыздың барлығын майдалап турап алғаннан кейін үстіне қажетінше шекер қосамыз. Сіздер алманың дәміне қарай өздеріңіз қарасаңыздар болады шекерді. Мен 3 ожау қосатын боламын. Шекерімізді араластырып, газге қойып қоямыз. Газде 45 минут тұрғаннан кейін аламыз. Оған дейін алмамыз өзі езілетіндей болғанша араластырып, арасында қарап отыратын боламыз. Алмамыз уже дайын болып қалды. Дайын болған алмамызды алып, кішкене суытамыз. Суығаннан кейін ситаның көмегімен алманың қабықтарын ажыратып аламыз. Барлығын осылай ситадан өткіземіз. Өте керемет болып шығады екен, достар. Жасап көріңіздер. Менің балаларыма қатты ұнады. Ерекше болып шығады екен. Қонақтардың алдына қоюға да болады. Жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Қажетті заттарды астында описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Сол жерде қажетті сілтемелерді өзіңіз алып, видеоларымды көрсеңіз де болады. Комментарий бөліміне өз пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Достар, және Instagram парақшамды да қалдырып кетемін. Ол жерде де қолжетімді рецепттермен бөлісіп отырамын. Көрсеңіздер болады. Осылай алмамыздың барлығын ситадан өткізіп алдым. Енді бізге пергаментный қағаз керек болады. Мен Покланның қағазын қолданамын. Өте жақсы қағазы. Торттарға да осы бумаганы қолданамын мен. Осылай бумагамыздың үстіне бір келкі етіп алмамызды жайып алатын боламыз. Сонымен далаға 2 күнге қойып қоямын. Егерден күн ыстық болатын болса, 1 күнде де дайын болады. Бізде 2 күнде дайын болды. Күн уже кішкене салқындап қалғандықтан бір келкі етіп барлық жеріне жайып аламыз. Енді екінші бумагаға тағы да жағып аламыз. Достар, алдағы уақытта тағы да қандай рецепттермен бөліскенімді қалайсыздар? Комментарий бөліміне жазып кетсеңіздер, мен сіздерге жасап көрсететін боламын. Осылай барлығын бір келкі етіп жайып алып, 2 күнге далаға қойып қойдым. 2 күннен кейін қатып дайын болды. Енді бұл қақтарымыздың барлығын қағаздан ажыратып алатын боламыз. Дәмі өте керемет болып шығады. Осылай орап алып, өздеріңіздің қажеттеріңізше сәнди берсеңіздер болады. Енді екінші бумагадағыны алып аламын.
Барлығын осылай алып алғаннан кейін ортасынан кесіп, өздеріңізге ұнаған бойынша кессеңіздер болады. Дастарханға, қонақтардың алдына да қоюға болады. Өте әдемі, дәмді болып шықты достар. Жасап көріңіздер. Комментарий бөліміне өз пікірлеріңізді қалдырып кетсеңіздер, мен оқитын боламын. Достар, менің видеомды соңына дейін қараған болсаңыздар, сіздерге алғысым шексіз. Алдағы уақытта да өте пайдалы, қолжетімді рецепттермен бөлісетін боламын. Келесі видеода кездескенше қош сау болыңыздар.